Қайырлы күн баршаңызға! Менің есімім Замзагүл, мен Инкрузес компаниясының тәуелсіз серіктесімін. Мен бүгін сіздерге тегін мүшелік туралы ақпарат берейін деп отырмын. Тегін мүшелік дегеніміз не? Ол тегін мүшелікті алу арқылы сіз 50 пайыздық жеңілдікпен саяхаттай аласыз. Ол үшін сіз компанияның 95 долларға партнер серіктестігіне төлем жасайсыз және оны 6 ай сайын ұзартып отырасыз, яғни жылына екі рет 95 долларды жылына екі рет төлеп отырасыз. Бұл 95 доллар сізге не береді? Серіктестік сізге рефералдық сілтеме береді. Сол рефералдық сілтеме арқылы сіз өзіңіздің командаңызға, өзіңізбен бірге саяхаттайтын, болмаса өзіңіз туысыңызды, бауырыңызды, танысыңызды осы рефералдық сілтеме арқылы шақыру арқылы, бұл компания негізі, бұл клуб шақыру арқылы саяхаттауға мүмкіндік беретін клуб. Сондықтан тегін мүшелікті алу үшін 95 доллармен тіркелгеннен кейін сілтемеңіз арқылы адамдарды шақыра бастайсыз. Бұл сізге не береді? Бұл сізге ай сайынғы, жаңағы алдындағы видеода айтқандай, үш түрлі пакеттегі ақшаны ай сайын салмай, компаниядан 200 бонусный баллды компаниядан ай сайын алып отыруға мүмкіндік береді. Оны қалай жасауға болады? Ол үшін сіз ай сайын астыңыздан өзіңіздің бірінші шақырған, бірінші линияңызға шақырған адамдардан ай сайынғы товарооборотыңыз, өзіңіздің личный товарооборотыңыз 500 доллар болып тұру керек. Ол дегеніңіз, бір премиум шақырсаңыз 500 долларға, сіз уже тегін мүшелікке мүмкіндік аласыз. Немесе үш классик шақырсаңыз 200 доллардан, счетыңызда 600 доллар товарооборот бересіз. Сол арқылы сіз тегін саяхаттауға мүшелікке аласыз. Үшінші түрі, екі классик или екі стартер шақыру арқылы сіз өзіңізге тегін мүшелікке мүмкіндік аласыз. Тегін мүшелік екі келесі айда, бұлар енді премиум пакеті бірінші айда 500-бен тіркелгенмен, келесі айдан бастап 250 доллар төлейді ғой. Сол кезде сіздің мына 500 долларыңыз азайып қалады. Ол үшін келесі екінші айда сіз тағы да бір премиум шақыруыңыз мүмкін 500 долларға, болмаса екі классик 200 доллардан шақыруыңызға болады. Осылай өзіңіз қалай ыңғайлы, сіз өзіңіз шақырасыз, бірақ сіздің бірінші линияңыздағы товарооборотыңыз 500 доллардан төмен болмау керек. Сол кезде сіз компаниядан ай сайын 200 бонусный балл өзіңіздің саяхатыңызға жинап отырасыз. Бұл сол арқылы сіз өзіңіздің ай сайынғы 100 долларыңызды салмайсыз, зато компаниядан 200 алу арқылы сіз 50% жеңілдікпен саяхаттайсыз. Тек жаңағы круиздің, өткен видеода айтқандай, круиздің 50%-ын компания жинап береді, 50%-ын сіз өзіңіз нақты картамен төлеу арқылы осылай жеңілдік аласыз. Бұл тегін мүшелік сізге не береді? Если сіз классик пакетінде тегін мүшелікте болсаңыз, онда сіз ай сайынғы 100 доллар салудан босатыласыз және компаниядан ай сайын 200 бонусный балл алып отырасыз. Ол үшін астыңыздағы бірінші линияңыздағы товарооборотыңыз 500 доллардан кем болмау керек. Егер сіз премиум пакетінде безоплатник болсаңыз, онда сізге компания 200 бонусный балл береді, бірақ сіз 150 доллар ай сайын бір 5 күннің арасында, счет келген уақыттан бастап 5 күн ішінде төлеп отырсаңыз, онда сіз ай сайын 500 бонусный балл алып отырасыз. Премиум пакеттің осы өте ерекшелігі: сіздің бонусный баллыңыз тез тез жиналады және саяхатқа жиі барасыз және қасыңызға отбасын алып баруға мүмкіндік береді. Бұл, мінекей, тегін мүшелік. Осылай алып пайдаланыңыздар, бұл 50 пайыздық жеңілдікпен. Келесі видеода мен сіздерге қалай табыс табуға болады, жаңа 100 пайыздық жеңілдікпен қалай саяхаттауға болатыны туралы ақпарат беремін.